Өкінішке орай деп айтпаңыз, дұрысы бір өкініштісі. Сәлем, құрметті достар! Сіздермен Әсемнұр. Бүгін сіздермен қазақ тілінде сіз қате қолданып жүрген сөздер мен сөз тіркестеріне тоқталатын боламын. Менімен бірге болыңыздар. Каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Қазақ тілінде сіз қате қолданып жүрген сөз тіркестері: беш бармақ асу, дұрысы ет асу, ет. Көз ұшы, көз қыры, көз қиығы. Күресші, дұрысы балуан. Мұз тайғақ, дұрысы көк тайғақ. Тығылыспақ, дұрысы жасырынбақ. Қазақстандықтардың қазақ тілінде сауатты жазып сөйлегенін қалаймын. Егер де сіз мені қолдасаңыз, видеома лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Видео сіз үшін пайдалы болса, міндетті түрде достарыңызбен бөлісе отырыңыз.